Бақыт пен берекенің бесігіне айналған ерлі зайыптылардың өнегелі өмірін насихаттауға, шығармашылығын шыңдауға бағытталған мерейлі отбасы ұлттық байқауы биылда өз жалғасын тапты. Бүгін Елорданың жастар сарайында біршама отбасының мерейі өсті. Жарыс биыл қала әкімдігінің ұйымдастыруымен 11-ші рет өтіп жатыр. Марапаттау рәсімінің қалай өткені туралы келесі бейнематериалда. Отбасы сүйіспеншіліктің, құрмет пен ынтымақтастықтың ошағы, кезгерген зиялы қоғамның діңгегі. Бүгінгі байқаудың аты айтып тұрғандай, қаладағы ең үлгілі, мерейлі отбасылар анықталып, марапатқа ие болды. 10 жыл бұрын бастау алған байқау, бүгінге дейін талай шаңырақты шаттыққа бөледі. Солардың бірі Сарыарқа ауданы бойынша озып шыққан Сембаевтар отбасы бүгін сый-сияпатқа ие болды. Өзіміз 3 жыл тәрбиелеп отырмыз. Біз енді отбасы болғанымызға 35 жыл болды. Ұлдарым бәрі ері жетті. Ең бірінші осы конкурсқа қатысып, соны біздің бағалап, жаңағы әділқазылар осылай орын беріп атқандарына көп рахмет айтамыз. Осыны қолдап атқан әкімдікке рахмет айтамыз. Сембаевтар әулеті секілді тағы 500-дей отбасы өтінім тастапты. Бұл бір ай ішінде көрсеткіш. Соның ішінен 238 отбасы іріктелді. Ал әр аудан бойынша 10, яғни барлығы 50 жанұя әділ қазы қаралымына ұсынылды. Бұрын қатысушылардың саны 150-ден аспайтын. Биылғы байқаудың ерекшелігі де сонда, дейді ұйымдастырушылар. Ерекшелігі бар балалар тәрбиелеп отырғандар болса, жалпы мүгедектігі бар санатына жататын отбасыларда балалар болса, сондайларды ерекшеліктерін таңдап, біз барлық критерийлерді таңдап, барлық ерекшеліктердегі оларды жаңағыдай жас отбасы емес, үлкен немесе олардың да ерекшеліктеріне қарамай, сонда ерекшелігі бар отбасыларға да біз мүмкіндіктерді беріп отырмыз. Іріктеуден өткен әр отбасы өздерін таныстырып, видеороликтер дайындап келген. Гран-при алған отбасыға жүлде қоры 1 миллион теңге, ал екінші орын алғандарға 500 мың теңге қарастырылған. Марапаттау рәсімінен кейін Астана тұрғындарына ән шырқалып, күмбірлеген күй төгілді. Аружан Серік, Виктор Джигирис, Атамекен Бизнес.